экспо басталғалы яғни алғашқы төрт күнде көрмені 88 адам тамашалапты сондай ақ көрмені өткізу аясында туристер ең көп келетін 17 күн анықталып отыр бұл ауқымда мәдени бұқаралық шаралар өтетін күндер нақтыласақ еуразиялық медиа форум димаш құдайбергеновтің концерті тмд үздік командаларының квн ойындар өтеді міне осы күндері келушілердің саны әдеттегіден көбірек болады деп болжануда